Assalamu алейкум, құрметті көрермендер. Сіздермен бүгін біз ақпан айының келесі бір физика пәнінен тесттің нұсқасын талдайтын боламыз. Ал ендеше көп сөз бастайық. Бірінші есеп беріліпті бізде мұнда. Енді мәтін есеп болғаннан кейін күрделі болып көрінуі мүмкін. Бірінші есептен бірден координатаның бастапқы нүктесінде массасы m болатын дене орналасқан. Осы денеден әр 2 метр сайын алдыңғысынан массасы 2 есе кіші болатын, осыны ескеру керек. Массасы 2 есе кіші болатын бірнеше дене орналасқан. Ең соңғысының массасы m бөлінген 4 тең. Осы денелердің масса центрінің орналасқан жері, яғни бізден x сұрап тұр ғой. Жарайды. Біріншісі дененің орналасқан жері болсын, x1 координатасында. Оның массасы m-ға тең. Сосын мұнда 2 метрден кейін тағы бір дене орналасқан. Оның массасы енді m бөлінген 2-ге тең. Өйткені әрбір 2 метр сайын масса 2 есе кеміп тұр. Демек, сонда соңында бізде m бөлінген 4 болады. Мына жер ара қашықтығы тоже 2 метр болады. Мынау x2 координатасы, мынау x3 координатасы. Так. Сонда былай жасаймыз. Формуланы жазамыз. Бірінші x-тен жалпы масса центрінің формуласы x1 көбейтілген масса 1 қосылған x2 көбейтілген масса 2 қосылған x3 көбейтілген масса 3. X деп отырғанымыз координата. Ал астында жай ғана массалар қосылады. m2 қосылған m3. Енді мен почеркіме мән бермеңіздер. Өйткені есепті көп шығарғаннан кейін почерк солай құрылып кетеді. Сылтау шығар бәлкім. Ал кеттік. X бірінші координатада енді бізде мұнда 0-де тұр. Сондықтан бұл 0 болады. Көбейтілген масса бұл жерде m қосылған. Енді бізде x2 координатада 2 метрден кейін болып тұр. Сондықтан 2 болады. Көбейтілген мұнда уже масса бөлінген 2 болады. Қосылған. Мұнда енді x3-де координата 4 метрге тең. Бірақ массасы m бөлінген 4 болады. Ал астында бізде жай ғана массалар қосылады. m қосылған m бөлінген 2 қосылған m бөлінген 4. Тең. Мына үстінде бізде мына жерде 0 болып кетеді. Мұнда 2-лер қысқарады, мұнда 4-тер қысқарады. Демек, үстінде 2m қалады. Астында бізде мұнда ортақ бөлім бер жерсек, 4 болса 4, мұнда 2, мұнда 1-ден. Сонда 4 болады, үстінде мұнда 4m қосылған 2m қосылған m. Сонда 2m болады, астында 7m болады. 7m бөлінген 4. Сонда 4 үстіге кетеді, сонда 2m көбейтілген 4 бөлінген 7m. Сонда m-дер қысқарады. 4-2 көбейтсек 8, 8-ді 7-ге бөлсек, бізде шамамен 1-де 14 шығады екен. 1-де 14 метр. Келесі есебімізге көшейік. Суретте көрсетілген жүйе тепе-теңдікте болса, массасы 4 метр болатын денемен үстелдің арасындағы үйкеліс коэффициенті. Енді физикада, әсіресе осы механика тарауында осындай бір схемалар болса, қорқынышты көрінеді. Блоктар ілінген неше түрлі. Бірақ есеп негізі оңай. Бірінші неге мән беру керек? Бізде ортада жүк тұр, соның енді үйкеліс коэффициентін сұрап тұр ғой, мына бір денемен. Бұл денені мұнда екі жаққа қарай тарту күші тартып тұр. T1, T2. Сонда T1-іміз бізде тең болады mg-ға. Өйткені ақтан масса тұр тек қана. mg. Енді бізде T2 бар. T2-ге мән беретін болсақ, мұнда 4m болды. Сондықтан мұнда 4mg болады. Бірақ бізге табу керек үйкеліс күші. Тарту күші емес. F үйкеліс тең болады. Формасы бізде μmg еді, бәріміз білеміз. Яғни осы ортада тұрған 4m мен мынау дененің арасындағы үйкеліс күші. Енді оны табу үшін былай жасау керек. Мына 2 T1 мен T2 екі түрлі бағытта тартып тұрғандықтан, сонда F үйкеліс тең болады T1 минус T2. Сонда біз мына үйкеліс күшін ашып береміз. μmg. Жоқ, мұнда μmg болмайды, өйткені бұнда μ4mg болады. 4mg. Өйткені мұнда бізде масса 4. 4m болып тұр. Тең T1. Жоқ, мұнда T2 шатасып кеттім, кешірім сұраймын. Мұнда T2, мұнда T1. T2-міз бізде 4mg, T1-міз mg. Мұнда mg-ларды негіз қысқартып жіберсек болады бірден, бұлай. Сонда мұнда 1 қалады. Сонда μ4 тең болады 3 қалады ғой, 4-тен 1-ді азайтсақ. Сонда μ-тен 3 бөлінген 4, ол бізде 0,75. Келесі. Шексіз ортада центрлерінің ара қашықтығы 50 см, екі шарына орналасқан. Екі шар салып алайық сразу.
Көлемдері 30 және 50 сантиметр куб. 30-50. Ал тығыздықтары болса 1000 және 2,5. 1000 және 2,5. Арақашықтықтар бізде осы керек 50 сантиметр. Енді осы екі шардың арасындағы бізге әсерлесу күшін табу керек болып тұр ғой, F-ті. Оны формуласы қалай еді? F тең G m көбейтілген 1 көбейтілген m2 бөлінген r квадрат. Бізде массалар берілмеген, бірақ массаны біз былай тауып алсақ болады. Тығыздықтың формуласында ρ тең m болса, масса тең ρ. Яғни бірінші жағдайдағы массаны табайық. Осы міне 1000 бізге 30-ды беріп қойған. Тығыздығы 1000 көбейтілген 30 сантиметр кубтан айналдырған кезде метр кубқа оның -6 дәрежесі метр куб болады. Осы жерден так мұнда 1-0, 2-0, 3-0, мұнда 3 дәрежеден қысқартып тастаймыз. Сонда 15-ті 3-ке көбейтсек 45, оның -3 дәрежесі килограмм шығады екен. Осылай қала берсін пока что. Масса екіні тауып алайық. Тең 2500 көбейтілген 50, оның -6 дәрежесі. Мұнда бізде енді тоже 3-0-ді қысқартсақ, 3 дәрежеден алсақ, 75, оның -3 дәрежесі. Массалар тауып алдық. Енді қазір мына жерден кішкене орын босатайын. Так, мұнда шығара берейік, жарайды. F-тен сонда 6,67, оның -11 дәрежесі көбейтілген. Масса, бірінші масса бізде 45, оның -3 дәрежесі көбейтілген. 75, оның -3 дәрежесі бөлінген r квадрат біз 50 сантиметр, оның 0,5-тің квадраты деп аламыз. Тең. Осы жерде мына дәрежелерді көріп тұр ғой, -11, -3, -3. Бірден жазып алсақ болады, оның -17 дәрежесі деп. Ал енді андағыны бізге есептеу керек болады. 6,67 көбейтілген 45 көбейтілген 75. 22511 дейді. Әзірге жаза салайық. Қазір бізге бәрібір де бірақ ықшамдау керек болады бұны. 22511 бөлінген астында 0,5-тің квадраты бізде 0,25. Дәл солай. 0,25. Енді 22511 0,25-ке бөлеміз. 90,044 шығып кетті. 90,044 көбейтілген 10-ның -17 дәрежесі. Бірақ біз негізі бір жерден қатынтесіп тұрған секілді. Көлемдері 30 сантиметр және 50 сантиметр көп болатын болса 45 болады. 25-ті осы негізі 25-ті 5-ке көбейтсек 125 емес пе? Мен шатасып кетіппін, саған 125 болатында. 125 ғой. Демек, маған бір қате деген сөз. Өшпейді, раса. Қазір былай жүріп көрейік онда. Саған өшпейді ғой мына. Evet, мұнда ашық жерге есептей берейік. Сонда F тең барынша кішірейтіп жазуға тура келеді. Енді 6,67, оның -11 дәрежесі көбейтілген 45. Мен жаңа 125 сразу жаза салайын. Ана оның 2 -3 дәрежесі болды ғой. Оның -3 дәрежесінен точнее 2 болды. Соның -6 дәрежесі бірден бөлінген 0,25. Тең болады. Бірден есептейік. 6,67 көбейтілген 45 көбейтілген 125 бөлінген 0,25. Так, 6,67 көбейтілген 45 көбейтілген 125 бөлінген 0,25. 150 мың шықты шамамен. 150 мың. Көбейтілген оның -17 дәрежесі. Енді мұнда ықшамдап керек емес секілді, өйткені жауаптарға қарасақ, мұнда А жауабы ғана келіп тұр, 1,5 дегеннен басталатын. Ал егер ықшамдайтын болсақ, мұнда пик аппарат бізде ол пико тең оның -12 дәрежесіне. Оны былай санай салуға болады. 1,0, 2,0, 3,0, 4,0 және 5,0 былай үтір қоямыз. Сонда 5,0-ді мұна қосып жіберсек, сонда -12 болады ғой. Как раз еке 1,5 оның -12 дәрежесі болады. Оның -12 дәрежесі демек А жауабы болады деген сөз. Ұзаққа созылды мына есеп. Келесі есеп. Массасы 4 кг, жылдамдығы 7 метр секунд, дененің кинетикалық энергиясын табыңыз. Өте оңай есеп.
Е тең mv квадрат бөлінген 2. 4 көбейтілген 7-нің квадраты бөлінген 2. Сонда қысқартамыз 2, мұнда 1, 49 2 өтсек 98 жауабы. Келесі. Ойнап жүрген бала массасы 10 кг шананы горизонт 60 градус бұрышпен 40 ньютон күш түсіріп 5 метрге сүйреген кезде жасайтын жұмысы. Бізде жұмыстың формуласы қандай еді? А тең fs косинус альфа, косин. Массаға қарамаймыз, өйткені бізде уже күш беріп қойған 40 ньютон. Көбейтілген жүріп өткен жолы 5 метр, косинус альфа бізде косинус 60 градустан 0,5-ке тең. Онда 49-ге көбейтсек 200, 0,5-ге көбейтсек оны 100 ньютон шығады. Джоуль. 100 джоуль. Жауап. Келесі. Менделеев кестесінде 20-шы тұратын кальций элементінің атомдық 40 атомдық масса бірлігі дейді. Егер осы атом 4 электронын жоғалтатын болса, оның заряды. Біз бәріміз білеміз, кез келген атомда мысалы 20 протон болатын болса, сәйкесінше 20 электрон болады. Енді бұл 4 электрон жоғалтып тұрсында 20 минус 4 тең 16. Ал біз білеміз, электронның заряды ол минус, ал протондық плюс. Сонда бізде 20 протон әлі орында тұр, бірақ минус 16 электрон қалды. Демек, 20-дан азайтамыз 16-на. Сонда бізде 4 болады екен, плюс 4. Осыған дейін 20 минус 20, яғни бейтарап болып тұрды, бірақ қазір электрондар азайып қалғаннан кейін плюс 4 болады. А жауабы. Гелий ядросының массасы 4,1015 массалық атом бірлігі, ал оны құрайтын 2 протон мен 2 нейтронның жалпы массасы 4,10320 массалық ақаулық бірлік. Гелий ядросын түзу кезінде қанша энергия бөлінеді? Бірінші, біз общий массаны табу керекпіз, дельта. Ол үшін 4,020-дан азайтамыз 4,0015-ті. Сонда бізде қанша шығады? 4,0320 азайтылған 4,0015. 0,10,305 шығады екен. Бұл массалық ақаулық бірлік, ұмытпаймыз, ешен білім жазуды. Енді осыны айналдырып алу керек бізге, өйткені мұнда бір массалық ақаулық бірліктің қаншаға тең болатынын беріп қойған. 0,0305-ті көбейтеміз 1,66, оның минус 27 дәрежесіне тең болады. 0,05-0,63, оның минус 27 дәрежесі килограммға. Енді былай жасаймыз, бізде мұнда жарық жылдамдығын бекерден бекер беріп қоймаған. Сондықтан біз жай ғана Эйнштейннің ойлап тапқан mc квадрат дейтін формуласын пайдаланамыз. Массаны орнына қоямыз. 0,05-0,63, оның минус 27 дәрежесі көбейтілген. Енді 3 8 дәрежесін бірден квадратта жерге салайық, 9 көбейтілген 16 дәрежесі. Тең. 0,05-0,63 9-ға көбейткен кезде бізде 0,45-тен 567 шығады екен. Ал мұнда дәрежелер қосылады. Сол кезде 10-ның минус 11 дәрежесі болады. Джоуль энергиясы. Бірақ бізде байқап тұрғанымыздай мұндай нұсқа жоқ, өйткені бізде энергияны бізде мф дегенмен беріп тұр. Оны айналдыру түк те қиындығы жоқ. Ол үшін жай ғана мынаны бөліп жібере саламыз 1/6-ға. Сонда бізде шығады екен 0,284. Біз дәрежесін ұмытып кеттік мұнда. Оның минус 19 дәрежесі бар мұнда. 0,284, минус 19 жоғарыға барады, минус 11 мен қанша болады? 10-8 дәрежесі болады. МФ энергия. Бұны мұнда келейік. Көріп тұрғанымызда енді мына 0-ді жылжытпай қойсақ та болады. 0-дің мына сол жағына 284 өйткені мұнда тек қана бір ғана жауап тұр. Осы цифрлар бір, яғни 284, 28-де 4 деген бұл нұсқасы болады. Келесі Карно циклі бойынша жұмыс істейтін жылу машинасы қоздырғыштан 500 джоуль жылу алады, және оның пәкі 40% құраған кезде жылу машинасының атқарған жұмысы. Карно циклі бойынша бізде формула осылай болады. Q бөлінген А, плюс ме? Өйткені 500 болады. Жоқ, керісінше болады.
A bölünген Q1. Так, 0,4 дейді. Тең A бөлінген 500 joule. Сонда A тең болады. 0,4-ті 500-ге көбейтсек, 200 екен. 200 joule. Б нұсқасы. Өте жеңіл есеп. Келесі, толқын ұзындығы 600 нанометр монохроматты жарық периоды 3 микрометр дифракциялық торға перпендикуляр түседі дейді. 12 градус бұрыштағы бағытталатын максимумның ретін табыңыз дейді. Келесі бір оңай есеп. Жай ғана бір формуламен шығады. Д синус альфа калянда. Период дегеніміз осы. Сонда бізде 3 оның минус 6 дәрежесі көбейтілген синус 12 градуста бізде 0,2-ге тең екенін беріп тұр. Максимум ретін табу керек, ал толқын ұзындығы 600, оның минус 9 дәрежесі нанометр. Енді К тең 3 оның минус 6 дәрежесі көбейтілген 0,2 бөлінген 600 оның минус 9 дәрежесі. Так, есептей жіберейік. Кішігірім математикалық жолдармен 600, сонда бөлсек 0,01 көбейтілген 10-3 дәрежесі шығады екен. Тең, демек ол 1 болады. А жауабы. Келесі есеп. Массасы 5 килограмм, темір бөлігі 290 градусқа дейін қыздырылып, 15 градустағы суға түсіріледі екен. Егер судың массасы 6 килограмм болса, соңғы тепе-теңдік температурасы қандай болады дейді. Бізде мынандай формула бар еді. Масса 1 С1 тета минус Т1 тең болады. Масса 2 С2 уже мұнда Т минус тета болады. Беспесеме. 2 бізде осыны Ө деген сұрап тұр ғой, жалпы температураны. Енді жай ғана формулаға қоя саламыз. Яғни 5 көбейтілген, алғашқы жерде бізде темір болғандықтан 460 тета минус Т1 290 градус. Мұнда кельвинге айналдырып керек жоқ, өйткені екеуі де 290. Точнее, цельсиямен тұр. Екіншісінің массасы бізде 6 килограмм, ал жылу сыйымдылығы бізде 4200. Ал оның бізде температурасы 15 ақ қана. Минус тета. Нөлдерді сап жіберейік. 45-ке көбейтсек 230 тета минус 290 тең болады. 6420-ға көбейтетін болсақ 2520, я? 2520. 15 минус тета. Тағы бір нөлдер қысқарсақ болады екен мұнда. Сонда 23 тета қалады мұнда. 23 тета минус. 23-ті 290-ға көбейту керек болады. 6670 тең болады. Мұнда 252-ні 15-ге көбейтеміз. 3780. Және минус 252 тета. 252 тета. Тетаны мұнда жіберсек 275 болады. 6670-ті мұнда жіберсек 6670-ті сразу қосып жіберсек 10450 шығып тұр. Енді 10450-ді 275-ке бөлсек 38 градус деген жауапты аламыз. Цельсий градус. Бұл С жауап екен. Келесі есеп, бұл теория екен, есеп емес. Жарық бір ортадан екінші ортаға өткенде бағытын өзгерту құбылысы. Бір ортадан бізде екінші ортаға өтті. Мысалы, мынау ауа болсын. Ауадан суға. Демек, осындай жерден түседі, сосын бағытын өзгертіп кішкене сынады. Су бұрышы, шағылу бұрышы деген секілді. Бұл сыну, я. Өте оңай теория. Келесі. Металл дененің бастапқы заряды 6 микрокулон. Егер оған өлшемі дәл сондай минус 10 микрокулон болатын басқа денеден асырса, онда дененің соңғы заряды бізде әрине минус 4 микрокулон. Жай ғана 10-нан 6-на азайтып жібереміз. Келесі. Ғарыш кемесі жерден алыстап 0,8 жарық жылдамдықпен қозғалып барады. Егер жердегі бақылаушының есебі бойынша кемінде 10 сағат өтсе, жердегі уақыт неше уақыт өтеді? Яғни Т тең Т0 1 минус В квадрат, С квадрат. Эйнштейннің әйгілі шығарған формулалары ғой. Осыдан салсақ, яғни 10 сағат деп тұр. Астында 1 минус 0,8-дің квадратын 1-ден квадратта жіберейік. 0,64 С квадрат, астында С квадрат қысқарады. Тең-тең. Үстінде 10, астында
түп арасында 1 минус 0,64 қалады. Тең болады 10, түп арасында 0,36 болады. Бірден азайтсақ, тең болады 10 бөлінген 0,6 шығады. Оны бөлеміз 0,6-ға. Бізде 10-ды 0,6-ға бөлсек, шамамен 16-да 67 сағат деген жауап алады екенбіз. Ол бізде жауабы. Келесі фокустық қашықтығы 15 см болатын жұқа линза дененің айқын кескенін линзадан 10 см қашықтыққа береді. Дене мен линзаның арасындағы қашықтық. Так, 1 бөлінген 15 деп алайық. 1 бөлінген d осыны сұрап тұр бізден. Қосылған 1 бөлінген 10 см. 1 бөлінген 15 минус 1 бөлінген 10 тең болады 1 бөлінген d. Мұнда ортақ бөлім 30-дан берсек 2, мұнда 3, 30, мұнда 2-ден 3 азайтса ол 1 болады. 1 бөлінген d, d тең, төңкеріс жерге саламыз, 30 см деген жауап шығады екен. Оны С жауабы. Маятник 60 секунд ішінде 30 тербеліс жасайды. Тең 60, тербеліс 30. Оның периодын табу керек. Өте оңай. Т бөлінген n, 60 бөлінген 30 тең болады 2 секунд. Бұл жауабы. Егер гармоникалық тербелістердің амплитудасы 2 есе артса, тербелме жүйенің энергиясы дейді. Бізде, так, бұлай амплитудаға байланысты мындай формула бар. Мұнда бізде гармоникалық тербелістегі, яғни орын ауыстыруы. Сонда А косинус ошаның ішінде омега Т қосылған фи қоса жабылған. Ал бізде амплитуда 2 есе артқан деп тұр. Демек ол 2 есе арттырса, онда орын ауыстыру да 2 есе артады. Ал бізде мындай қатаң формуласы бар. Е тең kx квадрат бөлінген 2. Демек мұнда орын ауыстыру, жоқ, қатаңдық ғой, точнее орын ауыстыру 2 есе көбейсе, өйткені амплитуда 2 есе көбейтіп тұр ғой, екеуі бір-біріне тура пропорционал. Демек мынау да 2 есе көбейді, сонда k 4x квадрат бөлінген 2. Мынау 4 есе көбейсе, демек энергия 4 есе көбейді. Демек 4 есе артады. Бұл жауабы. Келесі есеп бастапқы жылдамдығы 10 метр секунд және үдеуі 4 метр секунд болатын дененің 5 секунд уақытта жүретін жолы. Тіпті оңай, бастапқы жылдамдық берілсе, s тең 0,2 қосылған аты квадрат бөлінген 2 деген формулаға саламыз. S тең сонда 10 көбейтілген 5 секунд уақыт қосылған үдеуі 4 көбейтілген 5-тің квадраты бөлінген 2 тең 50 болады. Қосылған 4 2 бөлсек 2, 5-тің квадраты 25, 2 бөлсек 50 болады. Сонда тең 100 метр. С жауабы. Келесі, электр тізбегінде 2 ом, 3 ом және 6 ом кедергілер тізбек дейді жалған. Тізбек деп болса, онда R жалпы тең R1, R2 деген секілді кете береді. Плюс R. Сонда жай ғана қоса салсақ, 2 қосылған 3 қосылған 6 ол бізде 11. Ал шақ шығарып тастайтын есеп. С жауабы. Келесі есеп. Металл үшін шығу жұмысы 4-5 экранавольт. Осы металға сәйкес қызыл шекара жиілігі. Бізде А тең жиілікке байланысты болатын болса, H миу болу керек. Сонда жиілігін сұрап тұр. Миу тең А бөлінген H. 4-5 экранавольт дегеніміз ол көбейтетін сразу ашып жіберсек, экранавольт яғни 1/6 көбейтілген 10-ның минус 19 ғой. Бөлінген планк тұрғысы бәріміз білеміз 663, онда 10-ның минус 34 дәрежесі. Негізі мұнда жазып қоюы тиіс еді, өйткені ұмытып қалуы мүмкін оқушылар. Енді математикалық бізге есептеулер жүргізу керек. 4-5 көбейтілген 1/6 бөлінген 663. 47-те жоқ. 4-5 көбейтілген 1/6 бөлінген 663, ол бізде 1/0,85. Мұнда 10-ның минус 34 жоғарғы плюс болып барған кезде, минус 19-бен азаяттағаны 15 дәрежесі болады екен. Тең. Так, мұнда бір нәрседен қате кеткен бұл. Өйткені мұнда 1/09, 10-ның 14 дәрежесі деген жауап келіп тұр, бірақ дәрежемен бізде келмей тұр, сәйкес келмей тұр. Неге олай болды? 4/5 көбейтілген 1/6 бөлінген план тұрақсы бізде 663-ге тең.
1'de 0,85 misal. Дұрыс, 34-тен 19-ды азайтсақ, 15 шығады. Демек, берілгенде қате кетті деген сөз, бірақ негізі жауабы Б жауабы болу керек екен. 1'де 0,9 дегенде келіп тұр, 1'де 0,85 жуықтап алғанда 1'де 0,9, 10-ның 15 дәрежесі болып тұр негізі. Жарайды, келесі есеп. Толқынның бірлік уақыт ішінде жасаған тербелістер саны. Бұл әрине теория, келесі өте жиілік болады. Және формуласында бізде n бөлінген т. Яғни бірлік уақыт ішінде жасаған тербелістер саны. Келесі. Ұзындығы 0,8 метр келген шек екінші гармоникада тербеледі. Тұрғын толқынның ұзындығы. Бұл есеп күрделі көрінуі мүмкін, бірақ дегенмен де берілгенде мәтінінде өте аз сөз, бірақ сонда да формуласы оның былай болады. L тең n лямбда бөлінген 2. Мынау n деп отқанымыз бізде екінші деп тұр ғой. Осыған қоятын болсақ, 2 көбейтілген ұзындығы 0,8 метр бөлінген 2, сонда 2 қысқарады, яғни 0,8-дің өзі қайта шығады екен, 0,8 метр. Б жауабы. Келесі, ауада дыбыс 340 метр секунд жылдамдықпен таралады, 170 герц жиіліктегі толқынның ұзындығы. Бізде мындай формула бар еді, лямбда тең s көбейтілген т, v-т. Осы жерден лямбда тең v көбейтілген т, ол бізде 1 бөлінген жиілік қой. Осы жерден бізде толқын ұзындығын сұрап тұр, демек толқын ұзындығын табу үшін біз жай ғана жылдамдықты жиілікке бөле саламыз деген сөз. Сонда 340-ты бөлеміз 170-ге. 2 метр. Жауап. 200 вольт кернеуге дейін зарядталған сыйымдылығы 10 микрофарад болатын конденсаторда жинақталған электрлік энергия. Мұнда біз бәріміз білетін W, яғни энергия тең су квадрат бөлінген 2 ма бізде? Су квадрат бөлінген 2. 10 микрофарад. 10-ның минус 6 дәрежесі көбейтілген 200-дің квадраты. 200-дің квадратын былай сап бола ма? 2 көбейтілген, яғни 2-ның квадраты, ар жағында 2 дәреже қалды, 10-ның 2 дәрежесінің квадраты ол бізде 1-ден 4 болып кетеді. Осылай жазылса оңай болу үшін, так 2 квадраттармен 2-лер қысқартсақ. Сонда үстінде бізде қалды, не қалды? 2 қалды көбейтілген. Мұнда 10-ның 5 дәрежесі болады. Оның 4 дәрежесі екеуі қосылып, минус 6-тан азайтқан кезде оның минус 1 дәрежесі болады. Бұл 0,2-ге тең. 0,2 джоуль. Б жауабы. Келесі 8 10-ның минус 6 дәрежесі кулон нүктелік зарядтың 0,4 метр қашықтықтағы тудырған электр өрісінің келуілігі. Мұнда бізде так. Так. 0,4 деп тұр, яғни E тең FQ. F тасып жіберетін болсақ, бізде бар еді ғой, K, Q1, Q2 бөлінген R квадрат, мұнда еще тағы Q тұр, тең K, Q1, Q2 бөлінген R квадрат, мұнда Q. Сонда Q'лар қысқарады, сонда бізде формулада Q бөлінген R квадрат қалып. Сонда 9 10-ның 9 дәрежесі көбейтілген 8 10-ның минус 6 дәрежесі бөлінген 0,4-тің квадраты. Ал, есептеулерді жүргізіп жіберейік. 9 көбейтілген 8 бөлінген 0,4 бөлінген 0,4. 450. Оның 3 дәрежесі. Бізде ондай Б ғана жауап бар екен, осы цифрларға келетін, енді айналдырмайық дегенім ғой. Негізі айналдыратын болсақ, 450 мың болады. Ол деген, және мұнда уже беріп тұрған 0,45 мегаватт бөлінген метр. Мега 10-ның 6 дәрежесі болса, 0,45-ті 10-ның 6 дәрежесіне көбейтсек, как раз таки 450 мың ватт бөлінген метр шығады. Ұзындығы 50 сантиметр өткізгіш индукциясы 0,2 Тесла. Біртекті магнит өрісінде орналасқан. Өткізгіштегі ток күші 10 ампер және өткізгіш пен магнит өрісінің арасындағы бұрыш 30 градус болатын болса, оған әсер ететін ампер күшін табыңыз дейді. F тең бил синус альфа дейтін формула бар еді, осыған сала саламыз деп. Тең болады, Тесла бізде 0,2 көбейтілген ампер ток күші 10 көбейтілген 0,5, тағы да бөлеміз. 2 көбейтілген 0,5 көбейтілген 0,5 шығады 0,5.
Өйткені 0,25, 0,5, 0,5 ньютон. Б жауабы. Келесі бізде контекст есептер батискафқа байланысты дейді. Енді мына жақтағының бәрін оқымай-ақ қояйық. Мына жерден бастайық, басы керек жер осы. Deep Sea Challenger массасы 11,8 тонна, көлемі шамамен 12 метр куб және Мариан шұңғымасына қауіпсіз сүңгу үшін қажет деңгейден 20-30% жоғары берік қоры ескеріле отырып жобаланған. Мындай беріп қойыпты енді. Бірақ бекерден бекер білмеген секілді. Батискафқа әсер ететін ауырлық күші. Енді алғашқы есеп оңай. F-тең mдей болады, жай ғана. Массасын беріп қойған бізге 11.800 деп көбейтілген 10 дейміз. Сонда 118.000 шыға ма? Так, дұрыс қой. Әлі бізде батискафтың массасы басқаша ма еді? Көлемі шамамен Мариан шұңғымасына дейді. Иә, осы 118.000 болу керек мұнда. Әлде так, қателесіп тұр. Жоқ, мұнда бізде 10 деп бермеген ғой G-ді. Қате, 9,8 деп берген демек. 11.800-ді көбейтеміз 9,8-ге. Сонда шығады екен 115.640. А жауабы. Келесі батискафқа әсер ететін Архимед күші. Архимед күшінің формуласы оңай, бәріміз білеміз. Тең ұрағы G. Тығыздығын беріп қойған 1025. Көлемі 12 метр. Көбейтілген 9,8. Тең. Так, 1025 көбейтілген 9,8 көбейтілген 12 метр. 120.540. Ньютон. Бізде бұл саған сырды дейді. Екеуі де дұрыс болып тұр. 120.540. С шығар, иә. С дей берейік. Неше С да болып тұр ғой. Келесі так. Батискафтың суға бату үшін қажетті балласт массасы. Суға бату үшін бізде жаңағы Архимед күші көп болу керек. Архимед деп қойған. Ауырлық күшінің ауырлық. Сонда былай болады ғой. mg тең F Архимед минус F ауырлық. Сонда m көбейтілген 9,8 тең болады. Мұнда бағана Архимед күші бізде 120.540 шықты. Ал анда 116.540 шықты. 120.000-дан 116.000 алсақ, өйткені 540-тар бәрібір азайтылып тұр, 4.000. Демек, масса тең 4.000 бөлінген 9,8. Яғни 9,8-ді біз 10 деп алсақ, сонда 400 болады, өйткені жауаптарында бізде шуқтап беріп тұр. Жауап болады. Батискаф корпусы челленджер шұңғымасына сүңгу үшін төзуге тиіс ең аз қысымы. П тең, мұнда айттым ғой жаңа, осыны бекерден бекер бермеген деп, осыны қолдану керек болады, өйткені бұл тұрақты атмосфералық қысым ғой, бір атмосфераға тең. Оның 5 дәрежесі паскаль. Қосылған ρg h болады. Өйткені қысымға келген кезде біз гидростатикалық қысымның формуласын қолдануымыз керек. Сонда, мұнда шарик П тең, P0 бізде оның 5 дәрежесі паскаль, қосылған ρ бізде 1025 көбейтілген 9,8. Енді мұнда бізге яғни теңіздің тереңдігі керек болады. Мұнда беріп қойған, яғни 11.022. 11.022. Көбейтіп жіберсек, 1025 көбейтілген 9,8 көбейтілген 11.022. Өте үлкен сан шықты негізі. Тіпті мына 15 дәрежесі мұның қасында тіктер рөл ойнамай қалды, өйткені 110.115.990 кетті. Паскальда. Енді осыған 100.000-ді қосатын болсақ, 110.815.990 паскаль. Енді бұны бізге жауапты атмосферамен бергеннен кейін оның 5 дәрежесіне бөліп жіберу керек болды, өйткені мұнда бағана айттым, оның 5 дәрежесіне тең деген секілді. Сонда 110.715.990-ды бөлген кезде 100.000-ға 1100 шықты ғой шамамен. Яғни 1108 шығады негізі, 1108 паскаль. Онда ең жақын жауап бізде Б жауабы болады.
Осы жауабы дұрыс. Келесі. Deep Sea Challenger батискафы теориялық тұрғыдан ең үлкен қандай тереңдікке сүңги алады дейді. Жалпы негізі мұнда бағана 11.022 метрге дейін жетеді деді ғой, максимально. Теория жүзінде бізде ең үлкен қандай биіктікке түсе алады дейді. Мұнда айтылған қажет деңгейден 20-30% жоғары беріктік қоры ескеріле отырып жобаланған дейді. Deep Sea 20-30% болатын болса, онда максимально 30% аламыз. Сонда 11.022-ні біз 0,3-ге көбейтіп жіберсек. 11.022-ні көбейтеміз 0,3-ге. 3300 шығады. 3306. Соған енді 11.000-ді қайта қосамыз. Өйткені максималды тұрсында шамамен 14 километр болып тұр. Яғни 14 километр тереңдікке дейін негізі жете алады. Теориялық тұрғыдан алып қарағанда. Бірақ бізде енді ең терең Мариан шұңғымасы ғой, 11.022. Сондықтан соған ғана түсіп тұр. Так негізі теория жүзінде егер де одан да терең егер шұңғымалар болатын болса, онда 14 километр болса да түсе алады. Келесі 2 балдық есептер беріліпті. Суретте келтірілген Карнот циклінен әр ауысуды атауымен сәйкестендіріңіздер. Өзі адиабат аталығы екенін айтылып тұр. Демек, бірден көзге түсіп тұрғаны осы 1 мен 4 және 2 мен 3 қой. Яғни адиабаталық ұлғаю болатын болса, бізде осы болады, жоғары қарай кетіп тұрған. Адиабаталық соғылу болса, міне осы ол. Сонда 4-тен 1, да? 2-ден 3 болып тұр ғой. Ұлғаю, біріншісі осылай қарай ұлғайды, және сығылу болып тұр. 2-ден 3-ке қарай. Өйткені көлем азайып тұр. Мұнда қысым жоғары болып тұр, иә? Осы да F жауабы болады. Келесі есеп мәндері 2 ньютон, 5 ньютон және 6 ньютон болатын үш күштің бірден еге түсірілген кездегі ең кіші мәні. Және ең үлкен мән дейді. Ең үлкен мәнді тауып көрейік. Бірінші, енді бірден еге түсірілсе, ол онда 2 плюс 5 плюс 6 болады. Бірден түсіріледі, 13 ньютон болады. Максимальный мән. Бірақ бізде берілген жауаптардан 13 деген жоқ. Ең жақыны 12 болып тұр. Сонда 12 ньютон жауабы дұрыс болады. Ал егер ең кіші мәніне сәйкес келетін болсақ, демек, сол денені жан-жаққа тартады ғой, шамамен. Былай тартады бір. Мысалы, былай тартады бір. Былай тартсын, арасында 90 градус. Мысалы, былай қарай 2 ньютон, деген секілді қарай 5 ньютон және 6 ньютон. Енді мына екеуінің қорытқы күшін шығарып алу керек бізге. Егер Пифагорды қолдансақ, так 2-нің квадраты 4, 5-нің квадраты, так турасын алсақ, турасында 4 қосылған 25. Турасы 29 қанша шығады? Турасы 29 шамамен 5-те 3 шығады екен. 5-те 38. Енді сонда мына жаққа қарай 5-те 38 ғой. 16-тан азайтсақ, 6 азайтылған 5-те 38 бі? 0,62 шығып тұр. Почти что 0 ньютон болып тұр ғой, өйткені почти что әсер етпейді бұл. Өйткені 2 мен 5 бар ғой, но 2 мен 5 бірге мына жаққа қарай жай әшейін қосылып 7 ньютон болып, 6 болса, мұнда 6 ньютон болатын болса, ал айтқанда тіпті минус 1 шығып кетеді. Енді спорный дейді ғой. Мұнда негіз А жауабы болу керек. Болатын болса, яғни А шығады. Максимал мәні 12 ньютон, ең кішісі 0. Келесі. Жылулық физика тақырыбын дұрыс түсінбеген оқушы идеал газдың бастапқы және соңғы температураларын Цельсий шкаласында өлшеп 41 есе артты деп есептеді дейді. Бірақ мұғалім газ температурасын тек 2 есе мұғалімнің қатесі жоқ екенін ескере отырып, газдың бастапқы және соңғы температураларын олардың мәндерімен сәйкестендіріңіз. Мұғалім бізде кельвинмен есептеген болып тұр ғой. Демек 2 есе артқан боламыз. Жазайық ал мұғалім. Т2 тең 2 есе артты деп тұр ғой. Бастапқыға қарағанда 2 Т1 болады онда. Бастапқыдан 2 есе артты ғой Т2. Ал оқушыда бізде Т2 тең 41 Т1 болып тұр. 41 есе артып. Енді біз осы жерден екеуін сәйкестендіру керек, кельвин мен Цельсийді. Сәйкестендіретін біздің формула бар ғой. Айналдыру, яғни Т қосылған 273 деген. Яғни кельвинге айналдыру формуласы ғой Цельсийді. Ал егер 273-ті мұнда өткізіп жіберсек, Т-ның қасына, онда біз керісінше Цельсийді аламыз. Яғни Цельсийді қалай алу керек дейміз. Қалай айналдыру. Осы жерде енді Т-ны мұнда алып барып қойсақ.
Т2 плюс 273 болады. Тең мұнда 2 көбейтілген Т1 200 плюс 273 болып тұр ғой. Өйткені мына Т1 дегенім мұнда Т1 деп тұр, Т2 дегенім мұнда Т2 деп тұр. Осыдан ашып жіберсек егер жақшаны. Так, Т2 Т1. Сонда плюс болады. Т270 мұнда 546 болады, Енді былай жасайық. Мұнда Т2 тұр ғой. Мұнда 41 Т1 дегенді осының орнына қояйық. Сонда 41 Т1 плюс 273 тең болады. Мұнда 2 Т1 болады. Жақшаны ашсақ плюс 546 болады. Сонда мына 2 Т1-ді мұнда түссек 39 Т1 тең 273-ді 546-тан азайтсақ 273-дің өзі шығады. Ал Т1 мұнда бөлсек, так 273-ті бөлеміз 39-ға. 7 шығып тұр ғой. 7 Цельсий болады. Енді ары қарай екіншісін табу қиын емес. Соңғы температурасы мұндалық деп қоя саламыз. Сонда Т2 тең 41 көбейтілген 7. Так, 287 ма? Цельсий градус. Сонда 7 мұнда бастапқысында бізде Т1-де 7 болды. Кейін 287 болды. А, G жауаптары болады екен. Келесі заряды Q және сыйымдылығы S болатын зарядталған конденсаторға сыйымдылығы 2С болатын зарядталмаған конденсаторды параллель жалғайды. Конденсаторларды олардың зарядтарымен сәйкестендіріңіз дейді. Параллель жалғанып тұр дегенге мән беру керек, өйткені параллельде біз мына общий сыйымдылықты тапсақ, онда С қосылған 2С тең 3С болады. Және бір ескерілуге келетін жайт, параллельді қосылған кезде бізде кернеулер тең болады. Енді бізге әрқайсының зарядын тап деп тұр. Зарядтың формуласы бізде Q тең SU ғой. Q тең SU деуге болады. Ал U-дың формуласы бізде онда сәйкесінше U тең Q бөлінген C болады. Енді бізде бірінші жағдайда Q1 тең S болатын жағдайда, қосудан кейінгі сыйымдылығы S болатын конденсатордың зарядын тапты тұр. Демек, мынау S қалады. Ал мұнда біз мынау кернеудің орнына осыны қоямыз. Бірақ мұнда бізде кернеу тең болады дедік қой. Демек, мынау астында 3С болады. Мұнда біз зерттеп алдық. Сонда Q бөлінген 3С болады. Тең, сонда SR сыйымдылықта қысқарады. Яғни Q бөлінген 3 болады. Яғни Q1 тең болады Q бөлінген 3. Бұл жауап бізде Б жауап екен. Екіншісінде Q2-де тең 2С болатын деп тұр. Демек, 2С болады көбейтілген. Мұнда кернеу өзгермейді, өйткені айттық қой, параллельде тең болады. Сонда Q бөлінген 3S болады. Қысқартсақ, қысқарады дестер, сонда 2Q бөлінген 3 деген жауап шығып тұр ғой. Ол бізде G жауабы. Келесі массасы тұрақты газдың кей термодинамикалық параметрларының өзгерістері келтірілген. Осы өзгерістерді оларын сипаттайтын заңдардың атауларымен сәйкестендіріңіз. Газдың тек температурасы мен көлемі өзгеретін процесс. Температура мен көлем өзгеру, демек, П тұрақты деген сөз, ол демек бізде Гейлюстік заңы ғой. Ал газдың тек температурасы мен қысымы өзгеретін. Газдың тек температурасы мен қысымы өзгереді, ал мынау тұрақты болады, яғни изохора. Изохора болса, онда бізде ол Шарль заңы болады. Б, Е жауап. Келесі. Массасы 400 грамм доп 3 метр биіктіктен лақтырылған. Доп жерге түсер сәттегі оның кинетикалық потенциалдық және толық механикалық энергиясының өзгерістері. Доп бізде жерге түсіп бара жатыр, демек, өз бірінші потенциалдық энергиясын тауып алайық. 400 грамм ол бізде 0,4 килограмм көбейтілген H бізде 3 метр көбейтілген G10 тең, сонда 12 шығып тұр ма? Бірақ бұл бізде төмен қарай түсіп жатқандықтан потенциалдық энергия кеміп отыр ғой, минус 12 джоуль болған. Потенциал. Ал кинетикалық энергиясын табу үшін бізде енді mv квадрат қой, жылдамдық керек, мұнда бірақ жылдамдық берілмеген. Біз былай жасақ болады. Егер потенциалдық ол бізде минус 12 болатын болса, кинетикалық энергиясы керісінше артып отыр ғой. Ол плюс 12 джоуль болады мұнда, жерге түсер сәтте. Ал егер бізге толық энергияны табу керек болса, біз білеміз, Е потенциалмен плюс Е кинетикалық қосу керек. Ал біздің жағдайымызда айтайық, минус 12 мен плюс 12-ні қоссақ, ол бізде 0 деген жауап шығады. Сонда бізде жауаптардан іздесек,
Так, А вариантта келе ме? Иә, келеді. Так, потенциалды... жоқ, бізде А варианты келмейді, бізде Б варианты бар. Потенциалдық энергия минус 12 джоуль, кинетикалық энергия плюс 12 джоуль. С варианты или не? Е варианты. Сонда Б, С, Е. Келесі есеп 5 моль неон газына 25 мың джоуль жылу берілген кезде ол 70 джоуль жұмыс атқарды. Неонның температурасының өзгерісін анықтаңыз. Аха. Q жылу мөлшері беріп тұр. O плюс А деп алайық. Осы формуламен шығарып көрейік. Енді Q тен бізде неон неше атомды екенін қателеспесем бір атомды болу керек ол. Онда болатын болса бізде U-да былай ашып аламыз. 3-2 мю РТ деп қосылған А. Бізге температурасын анықтау керек. Жылуды беріп қойған 25 мың тең 3-2 сразу бөліп жіберсек 1,5 көбейтілген 5 моль, 5 көбейтілген 8,31 көбейтілген Т қосылған жұмысы 70 джоуль. 25 мыңнан 70 азайтсақ 24930 тең болады. 1,5-ді 5-ке көбейтсек 7,5, оны көбейтеміз 831-ге, көбейтеміз Т. Так, сонда 24930 бөлінген 7,5 бөлінген 831 ровно 400 шығады екен. 400 кельвин. С жауабы. Дұрыс қой. Температурасының өзгерісі деп тұр. 400 кельвин болу керек. Келесі. Суреттен изохорлық процеске сәйкес келетін ауысуларды көрсетіңіз. Изохора демек көлем тұрақты. Көлем тұрақты болатын болса, бізде мұнда сым мен енді температураны беріп тұр, онда осы болады. 3 пен 4 болады, және 6 мен 7 болады. Неге? Өйткені мынау түзу сызықтар нені білдіреді? Бұл пи тұрақты деген сөз. Өйткені пи жоғары қарай көтерілген кезде ғана өзгереді ғой, яғни шамасы артады. Ал мұнда 4-те 5-те ол тұрақты болады. Ал егер пи тұрақты болатын болса, ол бізде изобаралық процесс. Ал бірмендікке келетін болсақ, температура мұнда тоже тұрақты болып тұр. Өйткені температура былай қарай өседі, жоғары қарай емес. Бұл бізде изотермалық процесс. Сондықтан бізде осы 3 пен 4 және 6 мен 7 аралығы болады. Ол бізде так С жауабы, F жауабы. Келесі есеп мәссаған мынау. Қиын ғой мынау. Төмендегі суретте күрделі сұлбадағы токтардың жүру бағыттары стрелкамен келтірілген, осы токтардың арасындағы теңдіктердің қателерін көрсетіңіздер. Бұл жерде Кирхофтың заңын пайдалану керек секілді, иә? Ток тұр мына жақтан, былай қарай барады, былай қарай барады, былай қарай барады, және былай. Циклон алып жүр ғой енді. Жоқ, мұнда былай қарай кетіп керісінше, иә? Ал қарап көрейік. Соңынан бастайық. I6 тең I3 қосылған I4 дейді. I6 так былай кетіп бара жатыр да, I3 мұнда кетіп тұр және I4 мұнда кетіп тұр. Иә, бұл келеді, бұл дұрыс, бірақ бізге қатесін табу. Так, Е жауабында I1 тең болады I2 қосылған I3 дейді. I1 мұнда тұр, I2 мен I3 мұнда тұр. Бұл қате негізі. Иә, демек осы болады біреуі. Өйткені I3 вообще бағыты мұнда қарай кетіп тұр, ал I2 төмен қарай кетіп тұр. Бұл I1, яғни I1, I2, I3 бір-бірімен мүлде байланысып тұрған жоқ мына жерде. Келесі Д вариантын қарап көрейік. I6 тең I1 қосылған I2 үшін мына бесеуінің бәрін қосып тастаған ғой. Бұл енді тіпті келмейді ғой. Өйткені I6 ол тең I3 қосылған I4 дедік қой, сондықтан келмейді. Так, I1 қосылған I5 тең I6 дейді. Так, I6-ға қарап көрсек, мұнда I1 тұр, иә, және I5 тұр. Ол екеуінің I1-дің бағыты осылай қарай тұр, I5-тікі осында қарай тұр. Демек екеуі қосылып келеді дағы осы жерде тоғысып, бәрібір де I6-ға келіп тұр. Демек бұл келеді деген сөз. Так, пока что мынау қате. Бұл дұрыс. Б вариантында I5 тең I2 қосылған I4 дейді. I5 мұнда тұр, I2 мен I4 мұнда тұр. То же самое, I2 мұнда түседі, I4 мұнда түседі. Екеуі қосылып I5-ке барып тұр ғой, тең болып тұр ғой. Бұл да дұрыс. Енді біріншіде Ада I1 қосылған I2 тең I3 дейді. I1 мұнда тұр. I2 мұнда тұр. I3-ке олар тең бола алмайды, өйткені I3 мұнда қарай тұр бағыты, I2-ның бағыты мұнда, I1 тіпті мұнда. Мүлде келмейді бағыттары.
Бұл да қате болып тұр ма сонда? Так, жоқ, былай қарайықшы, мынаның бәрін өшірейік басынан бастап. Түкті көрінбей қалды ғой ештеңе. Так, ай 3-ке қалай бара алады негізі? Ай 3-тің егер бағыты осылай болып тұр, потом барып ай 2 мұнда түсіп тұр, мұнда түсіп тұр. Дұрыс, бұл дұрыс болады, өйткені ай 3-тен шыққан энергия ток күші мұнда ай 1-ге және мұнда ай 2-ге бөлініп кетіп тұр ғой. Демек, онда А жауабы дұрыс. Сонда бізде Д мен Е қате болып тұр ғой. Дұрысы. Қалғандары бағыттары бойынша сәйкес келіп тұр негізі. Сондықтан Д Е болады. Жауабы. Электрон 0,2 мега вольт бөлінген метр электр өріс кернеулігі дейді. Және индукциясы 2 тесла магнит өрісінде, яғни біріншісінде бізде электр өрісі болып тұр, осыған мән беру керек. Екіншісінде магнит өрісінде деп тұр. Өрісінде магнит өрісінің сызықтарына перпендикуляр бағытта 15 дәрежесі метр секунд жылдамдықта қозғалуда. Магнит және электр өрісінің электронға әсер ететін күштері. Біріншісі біз электр өрісіне байланысты тауып алайық. Бил ма? Жоқ, Q, V, B. Осымен табылады. Q қайда десеңіздер, мұнда электронды беріп қойған ғой. 1,6 оның минус 19 дәрежесі, көбейтілген бізде жылдамдық 5 дәрежесі, көбейтілген 0,2 оның мега болғандықтан ол 6 дәреже болады. Жоқ, Тесла бізде екеу ғана ғой. Мен кернеулікпен шатастырып тұрмын ғой мынаны. Тесла, 2 Тесла. Так, 1,6-ны 2-ге бөлсек 3,2. Көбейтілген 10 минус 19,5 ол бізде 10 минус 14 дәрежесі. Ньютон болады, кешірім сұраймын. Так, Е тең FQ дейік онда, егерде бізде магнит өрісін сұрап тұрған болатын болса. Жоқ, мынау электр өрісі, кешірім сұраймын, мынау бізде магнит өрісі. Магнит деп қойын. Магнит. Ал мынау бізде электр. Енді бұл жердегі күшті табатын болсақ, F тең жай ғана Е көбейтілген Q болады ғой. Е бізде 0,2 оның 6 дәрежесіне тең. Көбейтілген Q бізде 1,6 оның минус 19. Тең болады. Сонда мынаны біз бір нөлін енді берейік мұнда. Сонда 2 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі, 5 дәрежесі болады, өйткені біз қарыз қалдық. Көбейтілген 1,6 10-ның минус 19. Тең сонда 3,2 көбейтілген 10-ның минус 14 шығып тұр ғой қайттан. Сонда мына екеуі де 3,2 10-ның минус 14 дәрежесі болып тұр. Екеуі қосылаттағаны бізде 6,4 болады, өйткені магнит және электр өрістерінің деп тұр. Байқасаңыздар, электронға әсер ететін күштер, яғни екеуі де әсер етеді. Сондықтан 3,2 мен 3,2-ні қосқан кезде 6,4 минус 14 дәрежесі болады. Ньютон. Ол бізде Е жауабы болады екен. Сонымен құрметті көрермен, бүгінгі біздің талдауымыз өз мәресіне жетті. Егер сіздерге ұнаса, лайк басып орнына тіркеліп қойыңыздар. Және алдағы тағы да талдауларды күтіңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар.